Карантин уақытында тұрмыстық зорлық-зомбылық проблемасы күшейе түсті. Өткен жылдың соңында мұндай қылмыс саны 4,7%-ға өскен. Бұл туралы әкімшілік полиция комитеті төрағасының орынбасары Алексей Пилюк айтты. Мұндай үрдіс қазір әлемнің барлық елінде болып жатыр. Дегенмен соңғы 5 жылда әйелдер мен балалардың құқықтарын бұзатын қылмыстар саны 2 есеге азайған. Тіркелген жалпы қылмыс санымен салыстырғанда отбасылық қылмыстың үлесі 1% шамасында ғана. Более 50%. Тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарының жартысынан астамы әйелдер. 6,4% кәмелетке толмаған балалар. Мұндай құқық бұзушылықтардың көбі мас күйде жасалады. Және тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты жауапқа тартылғандардың 80%-дан астамы еш жерде жұмыс істемейді.